Ұлағатты ұстаз Орынбек Қошанұлын еске алуға арналған баскетболдан турнир өтті. Доп додасы биыл алғаш рет жалауын көтерді. Сырдария ауданы Шіркелі ауылының тумасы білім беру саласында өзіндік із қалдырған ұлағатты ұстаз Орынбек Қошановтың өмірден өткеніне биыл 3 жыл. Білікті маман еңбек жолын 1984 жылы инженер жабдықтау мамандығы бойынша бастаған. 1988-1993 жылдары Алматы ауыл шаруашылығы институтын инженер-педагог мамандығы бойынша оқуын тәмамдаған. 1998-2007 жылдар аралығында Шіркелі ауылды округының әкімі, мұнан соң мектеп директоры болды. Жаны жайсаң қарапайымдылығымен көптің көңілінде қалған әріптес туралы аға буынның айтары көп. Бала кезден, студент кезден таныспыз. Комсомолдың сапқа техниканың механик бөлімін оқыды. Сонда оқушы студенттердің практикасында біздің ауылға келіп, комбайн айдап, жатқа айдап, күріште практикадан сонда жақсы жұмыс істеді. Өзі қай жұмыс болса да, ықыласпен беріліп істейтін тұғын, таза азамат тұғын. Сонан кейін бітірген ең өзі өзінің ауылы ғой, мына Шіркелі ауылы. Осында әртүрлі салада қызмет істеді. Елге, жастарға көмегі, тәрбиесі деген ұшан теңіз болады. Осыны көріп өскен балдар кімнің кім екенін, кім қалай жұмыс істеген екенін бірінен бірі сұрайды, бірінен бірі айтады, неге бұлар кім екен деп, бұның өзі үлкен тәрбие. Сайысқа аудан мектептерінен 6 команда қатысып өзара бақ сынасты. Тартысты турнирде кіл мықтыдан шын жүйрікті анықтау қиынға соқты. Әр команда жеңіс үшін барын салды. Алғашқы ойында нөмірі 37-ші мектеп лицейі мен нөмірі 12-ші спорт мектебі сайыстың көркін қыздыра түсті. Осы көптеген жылдар әкімшілік қызметте істеді, одан қала берді кейінгі жылдары, осы соңғы жылдары мектепте істеді, осы ұстаздық етіп талай-талай қызметтерді істеді. Бұл турнир осы жылы алғаш рет өтуде. Енді алдағы уақытта дәстүрге айналады деген ойымыз бар. Жас ұрпақты спортқа шақырып, салауатты ұлт қалыптастыруға бағытталған шара алдағы уақытта өз жалғасын таппақ дейді Арда Азаматтың замандастары. Мен 10 жыл бір сыныпта бір мектепте оқып, бала кезімізден бірге спортпен шұғылданып, мектеп қабырғасында жүргенде бірнеше оқушылар спартакиадасының жүлдегері аудандық облыстық деңгейінде жүлделі орындарға ие бола білді. Мектеп қабырғасында жүргенде өте оқушылардың арасында беделді қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысты. Жаңағы жоғарыда айтып өткендей, оқушылардың арасындағы спартакиадасында аудандық облыстық жүлделерге спорттан қатысып жүлделі орындарға ие бола білді. Топтық ойындарда оза шауып ақтық айқасқа жеткен Әбіраш Шамшиев атындағы нөмірі 129-ші мектеп лицейі Амангелді ауылындағы нөмірі 42-ші мектеп лицей құрамасын 6-1 есебімен жеңіп бірінші орынға ие болды. Ал үшінші орын үшін болған кездесуде нөмірі 37-ші мектеп лицей командасының мерейі үстем болды. Жарыс соңында жүлдегерлермен бірге бірқатар ойыншылар үздік шабуылшы, үздік ойыншы номинацияларымен марапатталып, естелік сыйлықтар табысталды. Дәулет Сағит, Сырым Өтегенов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.